8 наурыз халқаралық әйелдер мерекесінде бірер күн уақыт қалды. Нәзік жандыларға сыйлық тағындар кезде алдымен ойымызға келетіні гүл шоқтары. Ал осы қарбалас сатты отынды пайдаланатын сатушылар тек 8-10 наурыз күндері ғана гүлге бағаның өсетінін айтуда. Чайлар кетіп жатыр, жоқ, өтіп жатыр. Құдайға шүкір. Гүліміз жақсы, свежий гүлдер, акацияның гүлдері бәрі свежий. Бағаның шарықтағаны емес, себеттің әдемілігі маңызды, қалтаның қағылған емес, қымбаттысын қуантқаны жағымда. Ерлер қауымы көпте бағылған, гүл сататын павильондар жарқырай түскен, көздің жауын алатын раушан мен қызғалдақтар тізіліп тұр. Жақындай барсаңыз, бағасы да сан түрлі. Мен қазір голландский алдым. Біреу нешеден түсті? Біреу 900-ден түсті ғой. Жетеу алдым, апам алды. Енді әр қалай ғой. Мысалы, гүліңізге қарай ғой сіздің. Букет-букет гүлдер енді қымбатырақ болды. Және сіздер гүлдің бағасы тұрақты емес, ауысып жатыр. Мысалы, қазір базарларда нешеден болып жатыр? 700 теңгеден болып жатыр, штука. Ертең наурызға қарай, 8 мартқа қарай қымбаттайды оның барлығы. Қаншаға дейін қымбат? Десе де гүлдің құны қымбат. Сатушылар өткен жылға қарағанда биыл голландиялық раушандардың бағасы өскенін айтады. Бір данасы мереке қарсаңында 900 теңгеден сатылса, 8 наурыз күні 1500 теңгеге дейін қымбаттайды деп отыр. Ал жергілікті бағбандардың раушанының бір данасы 400 теңге тұрады. Мереке күні ол да 100-200 теңгеге көтерілетін көрінеді. Біз гүлді бірінші жыл сатып жатқанымыз жоқ. Жылда баға қымбаттауда. Әрине, раушан гүлдің бағасы мереке күндері жоғарылайды. Себебі біз өзіміз ол күні тауарды қымбат аламыз. Гүл жеткізушілердің өздері қымбаттан алып келеді. Себебі голландиялық раушан гүлдер бізге Алматы қаласы арқылы жеткізіледі. Бірақ тұрғындар алып жатыр, ал жастар жағы арзан сатып алады әрине. Айта өтейік, мереке қарсаңында раушан гүлден бөлек қызғалдақтарында саудасы қызып жатыр. Дала гүлінің бір данасы 600 теңгеге барып жығылады. Ал әдемі безендірілген шоқ гүлдері мен себеттердің құны әртүрлі. Қалтаңызға қарап сауда жасай беріңіз. Нұрлан Пайызов, Нұрланбек Саидов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.